Тақырыпты жалғастырамыз. Мемлекеттік рәміздерім мақтанышым. Маңғыстау ауданында осындай атаумен мемлекеттік рәміздер күніне арналған мерекелік жиын өтті. Оған аудан ардагерлері, жастар, үкіметтік емес ұйым өкілдері мен мекеме ұжымдары қатысты. Шарада егеменді елдің әрбір азаматы құрметтеуге және мақтаныш етуге тиісті мемлекеттік рәміздердің тәрбиелік мәні мен қадір қасиеті сөз болды. Ұлттық патриотизмді қалыптастырудағы рөлі айтылды. Қадірлі жерлестер, біздің мемлекеттік рәміздерді қастерлеп сүйгенімізге, еліміз бен жерімізді, тіліміз бен ділімізді сүйгенімізді деп санаймын. Әр қазақ жүрегінде оң қолын қойып әнұранды шырқағанда, оның отанына деген сүйіспеншілік махаббаты одан да қатты күшейе түседі. Сондықтан да қазақтың көгінде әрдайым дәл бүгінгідей көктің желбіреп әнұран шаптасын. Туымыз тұғырлы, елдігіміз мәңгілік болсын. Әр отбасына амандық, ортақ мақсаттарымызға бірлік тілеймін. Мереке құтты болсын ағайын.